Отбасы орталығында аналардың жиыны өтті. Отбасы берекесін сақтау маңызды тақырыбындағы іс-шараны қоғам қайраткері Оразкүл Асанғазы жүргізіп, қатысушылар жанұя құндылығын насихаттады. Жиында шаңырақ шаттығы, бала тәрбиесі секілді маңызды тақырыптар кеңінен талқыланды. Жастардың отбасы мүшелерімен жақсы қарым-қатынаста болуы, ата-ананы құрметтеу сынды мәселелер қозғалды. Ұлттың қалыптасуы, қоғамның дамуы, мемлекеттің өркендеуі ең алдымен отбасы тәрбиесіне байланысты дейді қоғам қайраткері Оразкүл Асанғазы. Қазір жаңарған, жасарған, жаңғырған Қазақстанды құрамыз десек, әрбір отбасы ол шағын мемлекет. Сондықтан отбасы бақытты берекелі болса, мемлекетіміз де бақытты берекелі болады. Сондықтан жастарға отбасын құрардағы жауапкершілікті сезіну. Ер адам өзінің отағасы екен, сол отбасының асыраушысы, қамқоры, ең бірінші алған жарының өмір бақи қамқоры болуға, оны сыйлауға, оны түсінуге, сол алған жарын өмірінің соңына дейін түсініп сыйлап өтуге. Сондықтан жастарымыз отбасын құрарда отбасы қалмау үшін үлкен дайындық пен үлкен жауапкершілікпен осыған қол қою керек. Алланың алдында да, адамның алдында да екеуінің жауапкершілігі тең.